Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдарахмана. Қазақстанда COVID-19-ға қарсы жаппай вакцинация жалғасуда. Бүгінде республикада 4 миллион 300 мың адам вакцинаның алғашқы компонентін алды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметтері бойынша вакцинация баяу қарқынмен жүруде. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің қолданбалы биотехнология ғылыми зерттеу институтының директоры вакцинация жасау қажеттілігі туралы айтып берді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. COVID-19 пандемиясын жеңу үшін бүкіл әлемде вакцинацияның ауқымды бағдарламасы жасалуда. Қазір вакцинация деңгейі бойынша Қазақстан аутсайдерлер қатарында. Қазір жалпы халықтың 23% бірінші компонентпен вакцинацияланған. Вакцинация қаншалықты қажет және вакцинация қалай жұмыс істейтіндігін бізге қолданбалы биотехнология ғылыми зерттеу институтының директоры Сәбит Қоқанов айтып берді. Осы зертхананың биотехнологтары COVID-19 проблемаларымен де айналысады. Біз бір жылдан бері COVID диагностикасымен айналысамыз. Біздің зертхана 2020 жылдың 8 мамырынан бастап жұмыс істейді. Біз барлық дерлік шыңдарды бастан өткердік. Біз жағдайдың қандай болғанын, қайда болғанын білеміз. Әзірге бұл жағдай оңай емес. Неге вакцина алу керек? Қажет екендігі сөзсіз. Неліктен? Әкімшілік ресурс мәжбүрлеп отырғандықтан емес, жұмыста қиындықтар туындауы мүмкіндіктен емес. Себебі жағдай күн өткен сайын ушығып барады, дейді. Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай өңірлік университетінің қолданбалы биотехнология ғылыми зерттеу институтының директоры Сәбит Қоқанов. Сәбит Қоқанов айтқандай, көбінесе азаматтар ақпаратты толық түсінбейді және дұрыс емес мәліметтерге сүйенеді. Нәтижесінде вакцинациядан бас тарту және әмбебап қастандық туралы нанымдар. Зерттеу институтының директоры адамдарды дәлелденген ғылыми фактілерге ғана сенуге шақырады. Векторлық вакцина екі вектор дейік. Біріншісі гуморальды иммунитетті тудырады, яғни қан сарсуында антиденелердің қуатты армиясы пайда болады. Олар алдыңғы флангада тұрады, олардың барлығы дерлік өледі, егер адам инфекцияға ұшыраса. Екінші доза сарысуда емес, жасушаларда жасушалық иммунитетті тудырады. Бұл соңғы өлтірушілер, жат ұяшықтары. Енді тұрғындарға ыңғайлы болу үшін вакцинаны бірнеше жолмен алуға болады. Тіркелген жеріндегі емханадан, сауда орталықтарындағы вакцинация пункттеріне және ірі дүкендерден. Сондай-ақ мобильді топтар өндірісті тоқтатпастан кәсіпорындарда жұмыс істейді. Вакцинаны алу міндетті, бұл қажеттілік. Сіз мұнымен әзілдей алмайсыз. Мені жұмыстан қуып жібереді, мейрамханаға кіргізбейді немесе сапарға шығармайды деп. Нақтырақ, өйткені бұл өлімге әкелуі мүмкін. Егер сіз сау болғыңыз келсе, егер сіз өзіңіздің қоршаған ортаңызда бағалайтын, сіз жақсы көретін барлық адамдар болса, онда сіз бұл вакцинациялануыңыз керек деген ақпаратты бәріне жеткізуіңіз қажет. Бүгінгі таңда Қостанай облысында 194 мың адам вакцинаның бірінші компонентін алды. Қостанайда COVID-19 аурушаңдығының алдын алуға арналған алғашқы медициналық көмек қобдишалары атаулы әлеуметтік көмек алушы отбасыларға таратыла бастады. Жинақтардың құрамын денсаулық сақтау министрлігі анықтайды. Және оған термометрлері, маскалары, дезинфекциялаушы заттар және стереотипті емес қабынуға қарсы препараттар кіреді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Бүкіл Қазақстан бойынша COVID-19 сырқаттанушылығының алдын алу үшін алғашқы медициналық көмек жинағын шығару науқаны басталды. 145 мың жиынтық шығару жоспарланып отыр. Тізім жасалған кезде Қостанайда 1000-ға жуық алушы болған. Бұл акция біздің министрліктің бастамасымен өтті. Ол бүкіл Қазақстан республикасында толығымен басталды. Мұндай алғашқы медициналық көмек жиынтықтары атаулы әлеуметтік көмек алушыларға сатып алу кезінде беріледі. Қостанай қаласы бойынша атаулы әлеуметтік көмек алушылардың тізімдері 1070 медициналық көмек жиынтығын құрды, дейді. Қостанай қалалық әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Ақбөпе Манатова. Бұл жоба Азия Даму банкінің грантымен қаржыландырылды. Ал сатып алуды Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы жүзеге асырды. Осы жинақтарды облыс бойынша алушыларға жеткізуді қалалық және аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімдері, ауыл әкімдіктері жүзеге асырады. Жоба бастамашылары түсіндіргендей, бұл шара қиын қаржылық жағдайға тап болған отбасыларға экономикалық жүктемені азайтуға мүмкіндік береді. Бүгінгі күнге дейін біз 400-ге жуық осындай медициналық жиынтықты тараттық. Адамдар келіп алып кетеді. Біз оны өзіміз келетіндей етіп ұйымдастырдық. Көптеген жалдаушылар олар мекен жайларын жиі өзгертеді. Сондықтан қала бойынша жеткізу қиынға соғады. Сонымен бәрі келіп алып кетеді. Қазіргі уақытта атаулы әлеуметтік көмек алушылар қалада 1300 адам бар. Ақбөпе Манатова бұл көмек отбасыларға коронавирус ауруының алдын алуда жақсы көмек болатынына сенімді.
Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің Қостанай облысындағы мамандары контрабанданың екі фактісін анықтады. Екеуі де Қайрақ постында. Осы жағдайлардың бірінде есірткі заттарын, екіншісінде бірнеше алтын құймаларын өткізуге әрекет жасалды. Қайрақ автобақылау бекетінде шекарашылар бір күнде контрабанданың екі фактісін анықтады. Ресей Федерациясына заңсыз жөнелтілімдер жіберілді. Бірінші жағдайда Қазақстан азаматы пошта қызметкерлері айтқандай тексеруден жасырылған есірткі затын, яғни жалпы салмағы 15 грамм болатын марихуананы тасымалдауға әрекет жасады. Шекарашыларға заңсыз жүкті табуға 5 жылдық белгиялық шопанит, асыл тұқымды және өте жақсы дайындығы бар қызметтік ит көмектесті. Күдікті қамауға алынды. Екіншісі Қазақстан Республикасының аумағынан жалпы салмағы 325 грамм алтын құймаларын әкету әрекеті. Алтын ратискан рентгендік теледидарының көмегімен анықталды дейді. Қайрақ шекаралық бақылау бөлімінің басшысы Өмірбек Қуатов. Ресей аумағына бара жатқан Қазақстан азаматы қолдан жасалған құймалардағы қымбат металды шығарып алмақ болған. Шекарашылар жалпы салмағы 325 грамм болатын 7 алтын бөлігін тапты. Ұсталған адамның айтуы бойынша кездейсоқ танысы оған қорапты шекара арқылы өткізіп беру туралы өтінішпен жүгінген. Және ол нақты білмеді, және сәлемдеменің табиғатымен мазмұнына қызығушылық танытпай келісімін берді. Шекара қызметі фактілерді тергеуді құқық қорғау органдарындағы әріптестеріне тапсырды. Шешім қабылдау үшін ол Қарабалық ауданының полиция қызметкерлеріне берілді. Екінші факті экономикалық тергеу басқармасы қызметкерлеріне жіберілді дейді. Қайрақ шекаралық бақылау бөлімінің басшысы Өмірбек Қуатов. Қостанай облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері ұсталған адамнан тасымалдаудың нақты себептерін анықтауы керек. Шетелге шығу жоспарларында күтпеген өзгерістерді болдырмау үшін шекара шенеуніктері белгісіз адамдардың тауарлары мен мазмұны, белгісіз сәлемдемелерді тасымалдау туралы өтініштерін қабылдамауға кеңес береді. Әрі қара жалғастырамыз. 25-ші шілдеде Қостанай облысында тұңғыш рет ауылдық округ әкімдерінің тікелей сайлауы өтеді. Оларға қатысуға 160 үміткер ұсынылды. 40%-ға жуығы партия өкілдері, ал 60%-ы өзін өзі ұсынған кандидаттары. Сонымен қатар үміткерлердің орташа жасы 43 жас. Толығырақ алдағы бейне материалда. Биылғы жылы Қазақстанда алғаш рет ауыл әкімдерін тұрғындар өздері таңдайды. Қостанай облысында мұндай алғашқы сайлау 25-ші шілдеде өтеді. 9-ші шілдеде 65 ауылдық округ әкімдері қызметіне кандидаттарды ұсыну аяқталды. Жалпы Қостанай облыстық сайлау комиссиясының мәліметтері бойынша сайлауға қатысуға 160 адам өтініш білдірген. Оның үстіне 60% өзін өзі ұсынған кандидаттар, ал 40% ғана саяси партиялардың кандидаттары. 59 округте саяси партиялардан кандидаттар бар. Нұр Отан 52 адам, ауыл 3 адам, Қазақстан коммунистік халық партиясы 2 адам, 6 округ тек өзін өзі ұсынған дейді. Қостанай облыстық сайлау комиссиясының мүшесі Әсия Дуанбаева. Кандидаттардың орташа жасы сайлау комиссиясының көрсетуінше тек 43 жаста, ең кішісі 27 жаста. Ол Федоров ауданының Вишневой ауылдық округының әкімдігіне сайлауға түседі. Тағы бір қызықты көрсеткіш: үміткерлердің 18% әйелдері. Мамандықтарға келетін болсақ, үміткерлердің ішінде көбінесе мұғалімдер, заңгерлер және экономистер бар. Ауылдық округтер, егер бізде аудандарда 199 ауыл болса, биыл әр үшінші әкім халықпен сайланады дейді. Қостанай облыстық сайлау комиссиясының мүшесі Әсия Дуанбаева. Сайлау комиссиясында атап өткендей, қазір кандидаттар тіркеліп, салық басқармасынан құжаттар тапсырып, мемлекеттік қызметке сәйкестігі тексерілуде. Сонымен қатар өзін өзі ұсынған үміткерлер өзі қатысып отырған ауылдық округ тұрғындарының санына сүйене отырып 1% дауыс беру керек. 15-тен бастап барлық тіркелген үміткерлер 23 шілдеге дейін созылады. Атын үгіт жұмыстарын бастауы қажет. Айтпақшы, мемлекет олардың арқасына осы мақсаттар үшін 220 мың теңгеден береді. Жалпы Қостанай облысындағы ауыл әкімдерінің барлық сайлау науқанына бюджеттен 243 миллион теңге бөлінген. Қостанай ауданының Алтын Дала ауылында интернеттің жетіспеушілігі мәселесі толығымен шешілді. Ауылда антенна дінге құрылымы орнатылды. Қазір ол 3G және 4G-ді ұстап тұр. Жергілікті тұрғындар мектеп оқушыларының қашықтықтан оқыту форматына көшу кезінде қиыншылықтарды сезініп еді. Алтын Дала ауылында менің әріптестерім де болып қайтты.
Пандемия басталған кезде мектеп оқушылары, студенттер мен халықтың жұмыс жасайтын ересек бөлігі қашықтықтан оқыту мен жұмыс форматына көшуге мәжбүр болды. Интернет бәріне қажет болды. Бірақ бұл жерде ол нашар ұстады. Жамбыл ауылынан әлсіз сигнал келді, бірақ ол үшін көшеге шығу керек болды. Біздің барлық оқушылар қашықтықтан оқыту форматына көшті, сондықтан жұмыс істеу өте қиын болды. Күнделік сияқты платформалар. Бұл жиындарда талқыланды. Біз бұл жабдықты сол аптада жасадық. Қазір ол тестілік режимде, бірақ бүкіл алтынның қамту аймағы қазірдің өзінде көрсетіліп, 4G интернет жұмыс істеп тұр дейді. Жамбыл ауылдық округының әкімі Қанат Саттыбаев. 12 маусымда Жамбыл ауылдық округының әкімдігі антенналық дінге құрылымын орнатты. Қазір жабдық пилоттық жобада сыналуда, бірақ ауыл тұрғындары онсыз да интернетті көшеге шықпай қолданады. Бұрын интернет болмаған кезде мұғалімдерге, балаларға, ата-аналарға өте қиын болатын. Мұнда балалар шатырға көтеріліп, бірдеңені ұстап алу үшін, емтихан тапсыру үшін, үй тапсырмаларын орындау үшін көтерілген. Ал мұғалімдер интернетті ұстап алу үшін ауылдың сыртына шығатын. Ең бастысы басты қуаныш интернет дейді. Алтындала ауылының тұрғыны Әлия Жакетова. Өткен жылы Алтындала ауылында су құбыры салынды. Қазір ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 7 көше орташа жөндеуден өтіп жатыр. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.